Елімізде даун синдромы бар бала саны жылдан жылға артып барады. Ұлттық статистика бюросының мәліметінше мүмкіндігі шектеулі 203 мың бала бар. Әсіресе туа бітті мүгедек сондаяқ өсе келе жетілуінде ақаулық пайда болатын бала көбейген. Мұның себебі неде тілшіміз анықтады. Ата-ананың жүктілікті жоспарламауы, денсаулығына немқұрайлы қарауы, өмірге келетін баланың саулығына тікелей әсер етеді. Генетиктер осылай деп дабыл қағады. Сондай-ақ баланың күндіз-түні телефоннан бас көтермей отыруы да дамуын тежеп, тіпті ақаулық тудыруы мүмкін. Әйелдің жасы ұлғайған сайын дүниеге бала келсе, сәбидің дамуындағы ақаулық деңгейі де артуы мүмкін. Соңғы жылдары әйелдер баланы тым кеш өмірге әкелетін болды. Жүктілікті жоспарламау, дұрыс тамақтанбау, ағзаға қажетті фолий қышқылы сияқты витаминдерді қабылдамау баланың дамуындағы кемістікке себеп болады. Медицина сәбидегі ақауды іште жатқан кезде анықтауға қауқарлы, ал шешім қабылдау ата-ананың еркінде. Мәселен, былтыр қалалық нөмір екінші көпбейінді ауруханада 13 отбасы патологиясы бар балаларды өмірге келіп, оның 5-еуі қайтыс болған. Балада ақаулардың болуын биохимиялық скринингті өтеміз. Патологиялар болып жатса, бірінші скринингті УЗИ скрининг арқылы да көріп жатады. 23 жылдан бастап бізде 21 мың жүкті әйелдерді зерттеуден өтті осындай скринингтен. 350 әйелдің ішінде осындай ақаулар болды. Ұлттық балалар оңалту орталығына келетін 4000 пациенттің көп бөлігінде мүгедектігі бар. Баланың дамуында ақаулық болса, оны толық емдеу іс жүзінде мүмкін емес. Оңалту орталығындағы мамандар қолымыздан келетіні тек жағдайды жеңілдету дейді. Біздің орталықта көбінесе кездесетін ол церебральный паралич балалары, аутизммен келетін балалар бар, және врожденные пороки деп айтамыз, сондай пациенттер көбінесе түседі. Өкінішке орай, ол пациенттер саны көбейіп жатыр. Адам ұрпағымен мың жасайды, ал ұрпағым аман болсын дейтіндер әуелі оның денсаулығын алаңдау керек. Жай ғана алаңдап қоймай, өзінің де хал күйіне мұқият мән берген абзал. Айбек Салдатбек, Алмас Шолубаев, Астана Таймс.